Хакас және башқұрт халықтарының музыкалық аспаптары. Чатхан Хакас халқының көпшілікті шертпелі музыкалық аспабы. Чатханның шанағы ұзынша жәшік тәрізді болады. Шектері шанақтың бойына қатар тартылып бекітіледі. Бұрынғы чатхандарда небәрі 3-4 шек болған. Олар аттың қылынан өріліп жасалған. Қазіргі чатхандарда әдетте 6-7 болат шек болады. Шектер әрқайсының астына қойылған сүйектен жасалған жылжымалы тіректер арқылы бапталады. Чатханда дәстүр бойынша отырып ойнайды. Аспаптың бір шеті тізеге қойылады, екінші шеті еденде тіреледі. Аяқтарын өзіне қарай бүгіп отырады. Оң қолдың саусақтарымен шектерді шертіп немесе қағып дыбыс шығарады. Сол қол дыбысты көтеру үшін қолданылады. Чатхан батырлар жыры, тақпақтар және басқа музыкалық шығармаларды орындағанда пайдаланылады. Бұл аспап хайджи, Хакас эпосын айтушы жыршылар және тақпақшы әншілер үшін міндетті серік болып саналады. Сонымен қатар чатхан ансамбльде және оркестр құрамында да қолданылады. Хомыс Хакас халқының 2 кейде 3 ішекті шертпелі музыкалық аспабы. Бұл аспаптың 2 негізгі түрі бар. Шанағы дөңгелек және сопақ пішінді болып келеді. Дәстүрлі хомыстың ішектері ат қылынан немесе ішектен жасалады. Мойнында перне болмайды. Бас жағында ағаш бұрауыштары, құлақтары бар. Беткі қақпағы декасы терімен қапталады және онда 2 немесе 5 дыбыс шығаратын тесіктер болады. Хомыста көбіне жерде, кілемше немесе тері үстінде отырып ойнайды. Отырғанда аяқтарын айқастырып өзіне қарай бүгіп отырады. Кейде орындықта отырып та ойнайды. Дыбыс оң қолдың сұқ саусағымен ішектерді шерту немесе сырғыта қағу арқылы шығарылады. Хомыс жеке орындауда, әнге сүйемелдеу үшін ансамбльде және оркестр құрамында да қолданылады. Хакасиядағы дәстүрлі ішекті ыспалы музыкалық аспап. Бұл аспапта 2 немесе 3 ішек болады, ал ысқышы ча-чах деп аталады. Ішектері бұралмаған ат қылынан жасалады, ысқышы доға тәрізді болып келеді. Оған да ат қылы тартылады. Жеке орындауда да, ансамбль құрамында да қолданылады. Ол фольклорлық жырлар және аңыздарды орындағанда сүйемелдеу үшін пайдаланылады. Қурай башқұрт халқының ұзын ашық флейтасы. Оның ұзындығы 57 см-ден 81 см-ге дейін, ал диаметрі шамамен 20 мм болады. Классикалық қурай
Шатырша гүлді өсімдіктің сабағынан жасалады. Сабақтың бойынан 5 тік төртбұрышты тесік ойылып жасалады. Төртеуі алдыңғы жағында, біреуі артқы жағында. Қурайдың үні әуезді, әрі асқақ, тембрі жұмсақ болып келеді. Қурай жеке орындауда да, ансамбль құрамында да қолданылады. Әншілердің орындауында сүйемелдеуге болады.